2022 жылы қаңтарда менің балам Омар Фархат абайсызда оққа ұшырады. Оның себебі төрті күні Магнумның алдында осы Жаңаөзеннің газының қымбаттауы, осындай дүрбелең өздерінің осы жақта жаңағы митинг дейді ғой, енді халық үкіметке айтатын митингті естіп, осы балалар бірге шыққан төрті күні. Менің балам сол ортада жаңағы сөйлеген, газ қымбаттамасын, ашаршылық болмасын, кредит төленсін деп, кешірілсін деп. Сонымен 5 күні сағат 1:30 кезінде осы баламның телефонына үйде жатқан жерінен не келді, звонок келді. Содан балам тұрды да, мама, қалада осында не болып жатыр екен, жаңағы бейбіт шеру, соған барып қайтамын деп шығып кетті. Содан баламды сағат түнгі 11:30-да ОМЦ-дан сол жақтан тауып алды, қаза болған. Жүрек тұсына тиіп, бүйрегінен шыққан оқ, сосын аяғына тиген. Кім өлді? Солардың мойнына ілді ғой бәрін. Иә. Мына облыс акиматтың ішінде машина өртенді дейді. Қалимбай миллионға, гайдың ішінде машина өртенді дейді. Соның бәрін осы өлгендерге жауап тұр ғой. Ардилаға қосып отыр. Бірдей ғой, бірдей. Урна даже қысылған урна. Иә. Сонда қосып отыр. Сол. Осы жақтан сонда жаңағы облгайға барған. Иә. Облгайға барған бәрі. Ол облгайға не істегенін білмеймін. Енді оның ішінде сол қару-жарақ бар дейді. Енді біз білмейміз ғой. Қалада Қалимбай сонда қару-жарақ бар деп бір арандатушы болып тұр ғой енді. Сол арандатушылардың несімен жаңағы не істеп тұр ғой балалар. Осылай кілең андай жаңағы не болады ғой, патриот балдар болады ғой бір. Сондайларды алып шықты ма деймін. Әйтпесе қанша жас балдарда барған, неде барған ғой мысалға. Кішкентай майда-шүйда балдарға не барған. Жаңағы жағдай келгендер, нелердің бәрін не істеген, шығарып жіберген бәрін. Неден? Түрмеден ше, түрмеден. Яғни олар сонда жаңағы құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне ақша беріп шыққан. Иә, естідік. 3 миллиондап, 2 миллиондап ақша берген. Даже сол жаңа менің баламның ішіндегі куәгер баланың өзі айтты. Мен әрең шықтым, апа деді. Әкем бар ақшасын салып, уже менің балама куәгер болып кел дегенде ол келейін деп тұрған тұғын. Ол даже қолхат жазып еді. Фархаттың қолында қару болған жоқ деп. Келейін деп тұрған кезінде оған айтқан ғой, егер де сен барып ответ жауап беретін болсаң осы Омаровқа, сені андай жаңа акиматтың машинасын ұрлады деген статьямен қамаймыз деп, сонымен ол бала келмей қалды. Біз оған да, ол туралы да сотқа айттық, қағаз жүзінде бердік, бірақ дым істеген жоқ судья. Дым. Қанша бердік, өлтірген ана шақырған бала қайда, шақыртыңыз. Мына бала қайда, кілең анандай Бүркеншік деген куәгерлер болады екен ғой бір. Телевизордың ар жағынан сөйлейтін, дауысын грубый. Сондай болды ғой көп адам. Ол милиция ма, ол шын действительно адамдар ма, оны даже білмейміз. 2022 жылы 5 қаңтарда осы мынау облыстық жергілікті полиция департаментінің алдында біздің балаларымыз, қаңтардағы балаларымыз қаза болды. Осы жерден атқан балдарымызды, бұл жерде забор, осы мен тұрған жерге дейін болған забор. Забор, осы жерге дейін болған. Сонымен ол заборда жаңағы оқтың іздері болды, КПП болған, КПП-ның бәрін өртеніп кеткен. Сол заборда 2-3 тесік болғаннан кейін мен қайта осы облыс әкіміне шығып, ДВД-ның Аблазимов Махмуд мырзаға шығып, арызданып, ата-аналардың атына жазғаннан кейін осы заборды алып тастады, оғы бар, тесігі бар, нені. Содан кейін мына заборда алға қарай жылжытты өздеріне қарай. Осы жақында маған хабарлама келді, осылай істеп балалардың қайтыс болған жеріне аллея жасалды деген. Осы жерде сол балалар қайтыс болған марқұмдар. Қай жерде атқан сонда? Мына жер ғой КПП. Дәл балдар осы жерде. Алдында? Дәл осы жерде балдарды атқан. Енді біздің естуімізше 17 бала қайтыс болған деді. Соның енді біз қазір Қызылорда қаласында ата-аналар көзі
7-8-іміз жүрміз. Осы балдарымызды әділдігін атқан адам тауып берсін, балдарымызға статус қойсын, статьясын алып берсін деп, сол енді біз жоғары жаққа шағымданып жатырмыз. Енді балдарымыз біздің террорист емес, ешқандай бұзақы емес. Олар халықтың мұң мұқтажын айтам деп осы жаңағы балалармен шыққан, бірақ алайда осындай жаңағы провокацияға ілініп қалып, осы балаларымыз осы жазғысы кетіп отыр. Қазір енді осы жерде мына заборларын өзгертті, мына жердің бәрін өзгертті. Құзырлы органдарының бары жемқор, бірін сөйлейді, әкесі көп, сондықтан бірде мен Астанаға кеттім, жаңағы Астанадағы прокуратураға бардым, бас прокуратураға замына кірдім, айттым, егжей-тегжейін осылайна тексеріңіздер, бір жақта осындай деп айттым, өйткені балама терроризм деген статья қойған біріншіден. Оның үстіне қасына 2 кісіні қосқан адвокат, біреуі Мечтайлы Талғат деген. Ол адвокатта ол да өзінің күшімен шықты, өзін дәлелдеп, Мечтайлы Талғатта өзінің күшімен шықты, дәлелдеп. Айналып келгенде менің балама, өліп отырған балама осындай статья қойылды. Сосын мен Қызылордаға келіп, бізде ГОВД деген бар Қызылордада. Сол кісілерге келіп, мен енді айттым, неге өйтіп қоясыңдар сендер, дәлелдемелерің қаяқта, видеоларың қаяқта, баланың қай жерде жатқан несі қайда дедім, ешқандай дәлелдеме болмады. Маған айтты, апа 272-мен біз қысқарта салайық, қайтыс болуына байланысты, сіз соған қол қойып беріңіздер деді. Мен қол қойылған жоқпын, мен соңына дейін барам дедім. Бірінші сотымыз Ислеева деген судья болды. Біздің бар бүкіл жаңағы доказательствомыздың бәрін алып бардық, түсіндірдік, айттық, қағаз жүзінде қанша Астанаға, Алматыға барып келген қағаздарыма дейін бәрін алдына ұсындық. Алайда Ислеева судья ешқандай да шешім жоқ, осылайынан қалады деп үкім берді балама. 362, 272, сосын менің балама 3-ші статья қойғаны гайды атқан деп статья қойды. Бір гайды атқан, бірақ ол бала Естаев деген бала, гайдың қызметкері, ол кісі тірі, бірақ ол кісі сотта мені атқан Фархат емес, ол кезде қараңғы болды деп тұр. 16:22-де мына балам менің уже ОМЦ-да, приемныйда қаза болған, бір машинамен барған, джиппен апарған, үкіметтің джипімен, без номера. Оны маған сол жерден тиеп жіберген балдар, енді қазір жаймендеп уақыт келе ашылып жатыр бұның бары арты. Мына жерде, мына джиппен 16:20-да мына джиппен кірген. Одан кейін мына джиптен баламды, 3 баланы түсіріп жатыр, 2-еуі тірі, 2-еуінің аяғында оқ. Менің балам қаза болған. Сол қаза болған мына суреті, мінекей 16:22-де балам қаза болған. Алайда сот, прокурор, сіздің балаңыз сағат 19 бен 18 бен 19-ның арасында Естаевты атты деген осындай жаңағы қаулы шығарған ғой. Ал ол Естаев оны Фархат емес деп отыр. Сонда да ешқандай да біз дәлел табамадық. Бүкіл жерге шықтық. Тікелей Фейсбукқа да шығып отырмыз. Тікелей Фейсбукқа да айттық. Бірақ ешқандай да сот ақтаған жоқ. Енді менің талап ететінім, мен Тоқаевқа дейін Астанаға бардым, бірақ кіре алмадым. Бер жағына жаңағы осындай кабинеттеріне де кірдім, депутаттарға да кірдім. Барлығына қағаз тастап, арызымда тастап не қылдым. Алайда Қызылорда өздері шешеді деп қайтарды, бірақ Қызылорда дымда шешкен жоқ. Тоқаев, президент Тоқаев Кемелұлы, сізден талап ететінім, осы қаңтарда қайтыс болған, жазықсыз, абайсызда оққа ұшыраған, арандатушылардың кесірінен қаза болған балдарымыздың статьясын алыңыздар. Балдарымызды ақтаңыздар. Біздің балдарымыз ешқандай террорист емес. Террорист болып отырған өздері жоғары жақтан, өздерінің былықтарын, біздің балдарымыздың кінәсі жоқ. Сізден талап ететініміз статьясын алып, бізге қаңтарда қайтыс болған деген статус талап етеміз. Жергілікті полиция қызметкерлері бәріміз осылайынан қоршап тұрдық деді.
сотта айтыстары. Сөйтіп қолымызда калашников болды деді. Тағы да нелер болды, өздерінің қару жарақтары болған. Соны енді біз сұрадық сотта, сіздер қай аттыңыздар, о балдарды кім атты деп сұрағанымызда, біз олар аспанға жерге аттық деді. Негізі сол балдарды прямо тұрып атқан негізі.